Сәлем достар, сіздермен бірге мен Альбина. Бүгін мен сіздермен малинаны қысқа дайындаудың ең қарапайым және ең тиімді жолымен бөлісетін боламын. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қарап, өз пікіріңізбен бөлісе отырыңыз. Бірінші әдіс, ол малинаны қайнатпастан, бойындағы барлық қасиетін сақтай отырып, қысқа сақтайтын боламыз. Ол үшін мен 2 килограмм малина мен құмшекердің өзін ғана пайдаландым. 2 килограмм малинаға бірге бір қосамыз, яғни тағы да 2 килограмм құмшекер қосатын боламыз. Достар, осылай қайнатпай сақтағанның пайдасы өте керемет, себебі қайнатқан уақытымызда біздің малинамыздың бойындағы кейбір элементтер ыстық градуста жойылып кетуі мүмкін. Ал осылай тек қайнатпастан, тек өзін ғана сақтайтын болсақ, бойындағы барлық қасиетін толық сақтай отырып, өте дәмді, өте пайдалы тосап дайындайтын боламыз. Осылай көріп тұрғандарыңыздай құмшекерді жақсылап қосып араластырамыз. Мен 2-ге бөліп қостым. Бұл жерде әуелі малинаны тазалап, жақсылап жуып алдым. Бірақ кейбір естуім бойынша кейбір кісілер оны жумай да дайындай береді екен. Бірақ негізі жуып жасағанымыз әрине өте дұрыс, таза болғаны дұрыс. Көріп тұрғандарыңызды жақсылап араластырамыз. Жақсылап араластырып болғаннан кейін мен екінші бөлігін қостым. Оны да дәл осылай араластырамыз да бөлме температурасында 4-5 сағатқа қалдырамыз. Сол кезде малина өзінің бойындағы барлық сөлін бөліп, құмшекер жақсы сіңіп, дайын болады. Осылай бетін жауып, менде шамамен 5 сағаттай тұрды. 5 сағаттан кейін осылай ашамыз да, әрі қарай тоқтаусыз араластыратын боламыз. Қаласаңыздар, блендермен де араластырсаңыздар болады. Алайда мен блендермен емес, осылай тек шөміштің өзімен ғана араластырдым. Себебі блендермен араластырсақ, ол қатты сақталып, майдаланып кетеді де. Ал осылай мен кішкене болса да түйіршіктермен жүргенін қаладым. Достар, міндетті түрде дайындап көріңіздер. Дәмін бір татсаңыздар, енді тоқтаусыз жылда дайындайтын боласыздар. Өте керемет, әрі қыстың күндері тұмау маусымында өте таптырмас пайдалы шай болады. Шайға қосып ішсеңіздер де болады. Немесе жай ғана нанға жағып джем ретінде қолдансаңыздар да, пайдалансаңыздар да болады. Достар, ұмытпаңыздар, мен бұдан кейін малинаны сақтаудың екінші тәсілімен бөлісемін. Сондықтан да видеоны міндетті түрде соңына дейін көріңіз. Осылай мен шамамен 10-15 минут араластырдым. Осылай араластырып болғаннан кейін мен бір реттік осылай ыдысқа құйдым. Қаласаңыздар, кәдімгі баклажкаға құйсаңыздар да болады. Менде осылай 4 ыдыс шықты. Және оны ары қарай мұздатқышта сақтайтын боламыз. Достар, жаңа айтып өткенімдей, малинаны қысқа сақтаудың екінші әдісімен бөлісемін. Бұл жерде біз малинаның формасын мүлдем бозбай, өз қалпында сақтаудың ең қарапайым әдісі. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Малинаны шайға қосып ішсеңіздер де өте дәмді болады. Немесе кәдімгі қыстың күндері мерекелік торт дайындаған кезде бетіне декор ретінде қолдансаңыздар да өте сәнді, өте керемет шығады. Ол үшін бізге малина жуылған, және кептірілген малина, және де малинаның өзі де езілмеген, кәдімгі дана болғаны дұрыс. Свежий дейміз, осы балғын күйінде болғаны дұрыс. Малинаны жуғанда бәрден су құйып араластырып шайқамаймыз, ол кезде езіліп кетеді. Видеода көріп тұрғандарыңыздай кәдімгі шолпыға пайдалансаңыздар да болады, немесе арнайы ковшпен жусаңыздар да болады. Шолпыға малинаны салып,
үстінен су құясыздар да малинадан су толық ағып біткенше күтіп тұрасыздар. Және әрі қарай астына мата дастархан немесе майлық шүберек төсеп кептіріп аласыздар. Толығымен малина құрғағаннан кейін ғана осылай жасаймыз. Әрқайсысын жеке-жеке дана-дана осылай қойып шығамыз. Бір-біріне жабысып қалмасын. Сол кезде малина керемет бөлек-бөлек болып шығады. Міне осылай мен барлығын қойып шықтым. Кішкене уақыттарыңыз алады, бірақ өзінің формасында керемет өте әдемі сақталатын болады. Бұл жерде 500 граммдай малина қолдандым. Достар, видеоның соңына дейін қарағандарыңызға сіздерге үлкен рахмет. Осымен менің малинаны қысқа сақтаудағы әдісім осы. Астарыңыз дәмді болсын. Келесі кездескенше.